Шынықсаң, шымыр боласың. Өңірде шамамен 160 мыңнан астам әуесқой спортшы бар. 14 мыңға жуық солтүстік қазақстандық спортпен кәсіби түрде айналысады екен. Облыста жыл сайын спорт нысандары ашылады. Бұл аталған саланың дамуына серпін беріп, тұрғындарды салауатты өмір салтына баулуда маңызды рөл атқарады. Әріптесім Жанна Бисенова бүгін өмір бойына спортты серік етіп, тәні саудың жаны сау деген қағиданы ұстанатын жерлестерімізбен жүздесіп қайтты. Спортпен шұғылдануға ешқашан кеш емес. Бұл ұстанымды 80-нің сеңгіріне шыққан Бектен Жүсіпов толықтай олдайды. Петропавл тұрғыны бала күнінен жүгіруге құмар болыпты. Спортты өзінен бір елі алшақтатқан емес. Ақсақал күнді таңертең қалалық саябақты бір аралап өтеді. Кейін дене жаттығуларын жасайды. Шаһар ішінде автобусқа мүлде мінбейді екен. Діттеген жерге жаяу жеткенді жөн көреді. Күнде келем осы жерге тренажерге. Таңертең ерте сағат 9-дан 1 сағат 1 жарым сағат. Сосын 2 шақырым жер бастан жүремін, сосын неге дейін областной больницаға дейін барамын. Сонда күнде 5-6 шақырым мен жаяу жүремін. Ол жақсы, мынау қайтайын деген мынау тренажерге рахмет біздің акиматтарға, жігіттер. Молодцы, жақсы. Қала бойынша орнатылған спорт алаңдарының басты артықшылығы қол жетімділігінде. Ашық аспан астындағы орындарға кез келген адам келіп жаттыға алады. 15 жасар Аслан Баубеков белтемірде ұршық шайналады. Айналып қана қоймай белгілі бір бағытта қаққан қазық шақатып тұра алады. Сонысымен жұртты таң қалдырып жүр. Жасөспірім стрит-воркаутты жанына 2 жыл бұрын серік етіпті. Бастапқы кезде стрит-воркаутқа аса құлшынған жоқпын. Үйдің маңында жаттығатынмын. Кейін жастар стадионына барып шыныға бастадым. Онда Руслан есімді тәжірибелі воркаутшымен таныстым. Ол мені осы саябаққа шақырып, бірнеше жаттығу үйретті. Қазір мұнда күнде келемін. 2-3 сағаттай жаттығып, шеберлігімді шыңдаймын. Аслан стрит-воркаут денені шынықтырады дейді. Әр онымен айналысу үшін ақша төлеудің қажеті жоқ. Кез келген алаңға немесе үй маңындағы белтемірге барып жаттыға аласыз. Жалпы қала бойынша 40-тан аса спорт алаңы бар екен. Футбол сүйер қауым үшін 85 шағын алаң және 3 дене шынықтыру сауықтыру кешені жұмыс істейді. Қалалық саябақта демалуға да спортпен шұғылдануға да болады. Мына біз тұрған аумақта тұрғындар баскетбол, волейбол ойнайды, велосипед, самокат, скейтборд тебеді. Соңғысын мен де пайдаланамын. Онымен жүру оңай емес, бірақ 1-2 жаттығу жасасаңыз тез үйреніп кетесіз. Скейтбордпен діттеген жеріне жылдам жетесің. Барлық дене мүшесі қозғалғандықтан денсаулыққа да пайдасы зор. Бүгінде облыс бойынша 176 мыңнан аса адам тұрақты түрде спортпен айналысады. Олардың 14 мыңға жуығы кәсіби, қалғандары әуесқой спортшылар. Жанна Бисенова, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.